Акыйка деп Аллах тагалага жакындау үчүн жана анын перзент сыйлаган нигметине шүкүрлүк ретинде туулган баланын атынан шалынатын курбандык аталады. Ислам ғалымдарының басым көпшілігі оны бекітілген сүннет деген. Әрі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам ақиқа ретінде ұл бала атынан екі қой, ал қыз бала атынан бір қой сойылады деген. Ақиқаға шалынатын ұсақ малдың жасына қатысты шарт, құрбан айтқа шалынатын малға қатысты шарт секілді. Яғни қой 6 айлық және одан жоғары болуы қажет, ал ешкі малы 1 жасар және одан жоғары болуы міндетті. Оның етінде, терісінде, әрі басқа да әлде бір нәрсесін сатуға болмайды. Әрі ақиқа малына қатысты құрбандық малындағыдай келесідей кемістігі бар малдарды шалуға рұқсат етілмейді. Яғни кемістігі айқын болған бір көзді малды, ақсақтығы айқын болған малды, ауруы айқын болған ауру малды және әлсіздігі айқын арық малды шалуға рұқсат етілмейді. Ақиқаны шалудың уақыты бала туылған соң ғана кіреді. Әрі бала туылудан бұрын шалынған ақиқа жарамсыз болып саналады. Әрі ақиқаны бала туылғаннан соң 7-ші күні шалу мустахап. Бұл мүмкін болмаса, онда 14-ші күні, ал ол да мүмкін болмаса, онда 21-ші күні. Бала туылған күн 1-ші күн болып саналады, ал егер бала түнде туылса, онда ол 7 күннің санауына кірмейді де, санау келесі күннен басталады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам былай деген: әр жаңа туылған нәресте туылғанынан соң 7-ші күні шалынуы тиіс болған өзінің ақиқасының тұтқыны болып табылады, әрі сол күні оған есім беріліп, басын, яғни шашын қыру қажет. Адам шалған ақиқасының етінен өзі жеуге, өзгеге сыйлауға әрі садақа ретінде бере алады. Әрі бұда ешқандай шектеу келмеген, сондықтан бұл қалай жасалса да рұқсат етіледі. Әрі етті шикі және пісірілген түрде шығаруға рұқсат етілген, бірақ оны пісіріп таратқан абзал, өйткені ол жақсылық жасаудағы қосымша әрі нығметке деген шүкірлік болып табылады.